Президент Қасым-Жомарт Тоқаев биылғы жолдауында айтқан ұлттық құрылтайға үкіметтік емес ұйым мүшелері және өңірлердегі қоғам белсенділері кіруі тиіс. Жалпы құрылтайдың алдына қандай мақсат қойылады? Оның құрылымы қандай болмақ және оған кімдер кіреді? Ұлттық қоғамдық кеңестің аясын кеңейтуге арналған жиында осы мәселелер жан-жақты талқыланды. Сарапшылардың пікірінше, консультативтік сипаттағы ұйым болса да, құрылтай зор беделге ие болмақ. Әлемдік тәжірибені қарайтын болсақ, бүгінгі таңда бұл кеңестік органдардың құрылуы делиберативті демократия, яғни демократиялық кеңес беру деген модельмен жүзеге асып жатыр. Мысалы, Ирландияда, Данияда, тіпті Монголияда да осындай кеңестік ұйымдар құрылған. Бұл ұйымдардың басты мақсаты азаматтар әртүрлі саладағы, мысалы, азаматтар осы құрылтайдың құрамына кіру арқылы тек қана қандай да бір мәселені көтермейді, ақыр аяғында қандай да бір заңнамаға, қандай да бір заңдық актілерге өзгерістер енгізу үшін өз үлесін қосатын болады.